Дүкенің мәселесін айтып айтып қоймай қойдым. Ол айтса бір рет айтқан шығар. Кейбір террористтер Қазақстан арқылы Сирияға барды деп. Ол айтты. Бірақ ол жөнінде Гүлсхан Домай деген әпекең онысын арыз жазды, сотқа барды. Сотта дәлелденбеді, бәрі қайтып келді. Ал енді Дүкенің онсыз да қалу үшін істеген еңбегі бұлай жетеді. Ал соның әкелерімді өлтіргенде сол Дүкенің артынан түсіп жатты. Не жетсіндер соншалық? Әкелерім Дүкенің өлтірген жоқ. Осыңғы Қытайда бас елшіден бастап көптеген Қытай танушы ғалымдарды осы 25 жылда Дүкен тәрбиелеп шығарды. Осыны ұмытпаңдар. Ал енді нақтылап келетін болсаң, Сирияда әзір Ыстанбұлда 300 мыңнан артық Сириядан келген босқындар жүр. Соның ішінде біраз Қытайдың қазағы жүр. Кезінде осы Қазақстан келуге ұмтылған, бәрінің Қытай паспорттары өтіп кеткен, бәрі Қазақстан арқылы өткен, оның бәрі дәлелденген нәрсе. Ал халықаралық дауды шулатпау үшін біздің үкімет оны жасырып, анша көтермей отыр. Олар әзір не Қытайға бара алмай, не Қазақстанға бара алмай, әзір сол жерде босқын болып жүр. Олар Қазақстан қабылдамайтынын ашық айтты. Солардың обалы кімде? Солардың обалының бәрі жарқын жетті. Солар Фейсбукта бір Орынбек деген жігіт бар, мен саны сілтемесін жіберейін. Содан сөйлессің, ол өзі арабты оқиды. Сол айтып жүрген, олар осы жарқын жетінің үгіті бойынша кеткенін айтады. Келген Қазақстанға келген күні жарқын жетінмен есептесеміз деп отыр екен. Осыны ұмытпа сен.